Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы – сарматтардың саяси тарихы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты – Қазақстан территориясындағы ерте көшпелілердің халықаралық сахнадағы орнын анықтау. Сарматтар. Сарматтар көне дәуірінде Қазақстанның батыс өлкелерін, Орал алқаптарын мекендеген үлкен тобы Еділден батысқа қарай өтіп, солтүстік Қара теңізі өңірлерін жайлаған тайпалардың атауы. Шаруашылығы. Көшпелі мал шаруашылығы мен отырықшы өмір сүріп егіншілікпен айналысты. Сармат тайпалары Еуразияның саяси, экономикалық және мәдени өмірінде елеулі рөл атқарған. Одақтар мен мемлекеттер құрамына кірді. Сарматтар туралы деректер өте аз. Бұл тайпаның аты біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырдан бастап тарихқа кірген. Сармат тайпалары одағы Батыс Қазақстан өңірінде өмір сүрген. Сармат атауы біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырдан бастап кездесе бастады. Жазба деректерге сүйенсек, сарматтар біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырда қазіргі Батыс Қазақстан Қара теңіздің солтүстік аймағын мекен етті. Алайда, жазба деректерде сарматтар туралы деректер өте аз. Сарматтар алғашында, яғни біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасырда саурамттар деген атпен белгілі болды. Олар біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырдан бастап оңтүстік Орал мен Еділ бойын Қазақстанның батыс аумағын қоныстанды. Бірақ біздің заманымыздың 4-ші ғасырында ғұндардан жеңіліп батысқа қарай қоныс аударып кетті. Сол заманда өмір сүрген барлық тайпа сияқты сарматтар да ержүрек жауынгер болған. Сондай-ақ сармат тайпасы массагет, исидондар мен туыстас болып келген және роксоландар мен аландар, аурстар, сирақтар, тағы да басқа тайпалар сарматтардың құрамында болған. Сармат тайпасы туралы дерек грек, рим тарихшылары, соның ішінде Диодор, Геродот, үлкен Плиний мен Полибий өз еңбектерінде жазып кеткен. Мәселен, Диодордың еңбегінде сарматтар сақтардың жерін басып алып, жер суын емденіп, халқын қырғынға ұшыратқан делінген. Диодор Сицилийский сарматтар Мидийден сақтар мекендеген Танаис өзеніне қоныс аударған деп жазады. Плиний сондай-ақ сармат тайпасының мидиялықтармен туыстық байланыста болғанын хабарлайды. Геродоттың айтуынша, сарматтар скифтердің ұлдарына тұрмысқа шыққан амазонкалар, сөйтіп амазонкаларға үйленген скифтер Танаис өзенінің бойына қоныс аударған делінген. Алайда Геродот скифтердің шығу тегі туралы айтқанда, олардың Азияны мекендеген көшпелі скифтер деп көрсетеді. Кейіннен оларды массагеттер ығыстырып, скифтер Аракс өзені арқылы өтіп, Киммерия жеріне кеткен дейді. Геродот сонымен қатар савроматтардың тілі скиф деп жазады. Бірақ олар бұл тілде бұрыннан қате сөйлеген. Бірінші Дарий скифтерге басып кірген кезде сарматтар скифтерді қолдап, сақ патшаларының әскерлерінің құрамына кірді. Біздің заманымыздан бұрынғы 5-ші, 4-ші ғасырларда сарматтар скифтермен көрші тұрып, бейбіт өмір кешті. Скиф сатушылары шығыс елдеріне шығатын кезде сарматтардың жерінен еркін өте алған. Перстермен соғыс кезінде сарматтар скифтердің сенімді одақтасы болды. Сондай-ақ, Атей кезеңінде де одақтастық қатынастар сақталды және сармат жасағы скиф патшасының сарайында әскери қызметте болды. Ал сарматтардың жеке топтары еуропалық скифтердің аумағында қоныстанды. Бірақ 3-ші ғасырда бұл достық қарым-қатынастың соңы сарматтардың скифтерге қарсы басқыншылық шабуыл жасауымен аяқталған. Сарматтар жауынгерлігімен ерекшеленді.
Олар көрші скифтерге қарағанда алдыңғы Азия, солтүстік Кавказ бен Парфияға сәтті басқыншылық жорықтарын жүргізіп отырды. Алан тайпалары халықтардың ұлы қоныс аударуы кезінде ғұндарға қосылып, Испанияға дейін барды. Негізінен сарматтар иран тілді ел болған, бірақ сарматтар мекендеген жерге ғұндардың келуіне байланысты олар түркі тіліне көшкен болатын. Сарматтар жайлы жазба деректерге қарағанда жан-жақты, көлемді мәліметтерді негізінен археологиялық ескерткіштер береді. Сарматтар біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырда Батыс Қазақстан жерлерін біртіндеп жаулап, Қара теңіздің солтүстік аймақтарына дейін жетті. Алдыңғы Азия, солтүстік Кавказ, Парфияға жаулаушылық жорықтарын жүргізді. Сарматтар скиф тіліне жақын тілде сөйлейді. Сарматтардың халқының саны біздің заманымыздан бұрынғы 3-2 ғасырда 20 мың, біздің заманымыздан бұрынғы 2-1 ғасырда 10 мың, біздің заманымыздың 1 ғасырында 5-7 мың болған. Дайлар ерте темір дәуірінде Маңғыстау түбегін мекендеген бүгінгі кіші жүз құрамындағы адайлармен байланыстырылады. Біріншіден, дай және адай деген тайпа атауларының ұқсастығы. Екіншіден, екеуі де ежелден осы Маңғыстау түбегінде өмір сүрген. Дай атауы адай тайпасының атауымен жалғастық табуы әбден ықтимал. Біздің заманымыздан бұрынғы 248-247 жылдары Арсақ қолбасшы дайлардың Апарн тайпасынан шыққан Аршакиттер әулеті билігінің негізін салған. Арал Каспий теңіздері аралығын біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықта мекендеген тайпалар Гирканияны, Парфияның үлкен бөлігін басып алады. Ендеше, бүгінгі алған мәліметтеріңізді бекіту үшін келесі сәйкестендіру тестті орындауларыңызды сұраймын. Өте жақсы оқушылар, сіздерге берілетін үй тапсырмасы сармат савроматтардың көне замандағы орны туралы шағын әңгіме құрастыру. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!